Әлеуметтің әлеуетін ашық айтамыз, ақиқаттың астарын көреміз, мәселені даудамайсыз-ақ мінберлерге жеткіземіз дегендер көп болды ғой осыған дейін. Бірақ елдегі ең негізгі мәселелер қашанда біздің назарда. Ассалаумағалейкум ағайын. Баспана дауы басылмай тұр. Сіздер мына үйді алыңыздар деді, бірақ мына үй бітпеген толық. Жан түршігерлік жол апаттары көбейді. Қаншама проблеманың шешілуіне түрткі болдық. Күйеуім айтады, маңайма, әлі де жақсы болып кетесің, жүріп кетесің. Қызымыз бар ғой дейді. Құрметті көрермен, әділдік іздеп әр есікті қағып жүрсеңіз, заң бұзылып құқығыңыз тапталса, дәл қазір телефоныңызды алып төмендегі нөмір арқылы мәселеңізді бізге жолдаңыз. Сіздерді алаңдатқан кез келген мәселе біздің назарда болады. Басқалада баспаналы болу көп қазақтың бастарманы ғой. Дәл солай Астана қаласының тұрғыны болғысы келген бір топ адам 2020 жылы Көктөбе Хиллз тұрғын үйіне үлескер ретінде ақша құйған. Солардың бірі Аян Алдабергенова. Ол құрылыс компаниясымен келісім шарт жасасып 6 миллион теңге салған. Арада 2 жыл өтті. Не үй жоқ, не ақша жоқ, тек ақша қайтарылсын деген соттың шешімі ғана бар. Сот үкім шығарса да шешілмей тұрған түйін туралы Дана Дәулетқызы айтады. Астана қаласында тұрғын үй салу үшін 500-ге жуық үлескерден қаржы жинаған Бигрин НС құрылыс компаниясы тұрғын үйлерді келісім шартта көрсетілген мерзімде қолданысқа бермегені былай тұрсын. Бір жыл өтсе де азаматтардың құрылысқа құйған қаржысы қайтарылсын деген сот шешімін елемейтін көрінеді. Естіген құлақта жазық жоқ, бұл осында жиналған азаматтардың сөзі. 2022 жылы мына үйге біз ақшамызды салып едік, 6,708,400 теңге. Яғни сол 2022 жылдың қыркүйек айында келісім шарт бойынша мына үйді нысанды бізге тапсыру керек болған, бірақ алайда ол белгіленген мерзімде жаңағы туы Бигрин НС компаниясы ЖК Көктөбе Хиллз мына ЖК-ны бізге өткізбеді. Көріп тұрғандарыңыздай бүгінгі күнге дейін міне салынып бітіре алмай жатыр, әлі бітпей жатыр мына нысан. Яғни олар бізді келісімге, мәмілеге шақырды, бірақ бұл келісімге келістейік десек, міне сіздер мына үйді алыңыздар деді, бірақ мына үй бітпеген толық. Жарнамада көз тартқан тұрғын үйге қаржы құйған тағы бір үлескер Қызылорда қаласының тұрғыны Жанар Серікбекқызы. Студент баласы сабағына өз үйінен қатынасын деп, ол осы тұрғын үйден пәтер алмақ болады. Ал үйдің салынып бітпеуінен ұлы 3 жыл бойы пәтер жалдап тұрып жатыр. 2021 жылы осы компанияда келісім шартқа тұрған болатынмын, бір бөлмелі пәтер жөнінде. Содан сол жылы қазан айында пәтер берілуі тиіс болатын, олар соған сендіріп, мен осы келісім шартқа отырдым. Бірақ одан бері 2,5 жыл өтсе де пәтер әлі берілген жоқ. Сосын мен күдік ала бастадым да, жаңағы неге құзырлы орындарға барып, сотқа шағымдандым. Келісім шартты бұзу жөнінде, және де өзім ақшамды қайтарып беруін талап етіп, сотқа шағымданған болатын. Күте-күте төзімі таусылған азаматтардың тізімі Жанар Серікбекқызымен бітпейді. Нас таких очень много. Те, которые... Бізде ондайлар көп, маған өде берген үйдің үргетасы да құйылмаған. Алданған адамдардың саны 450-ден асады. Көбісі басқа қалаларда тұрады. Ал үйдің тапсырылу мерзімі кейінге шегеріле береді. Бұл іс бойынша қылмыстық іс қозғадық, қазір тергеу жүріп жатыр. Компания басшысы Руслан Бакишевтің өзі бізге ешқандай жауап қатпады. Мәселенің мән-жайын толық білу үшін біз де Бигрин НС құрылыс компаниясының басшысы Руслан Бакишевке хабарластық. Кім қызметі бойынша? Генеральный директор. Лауазым тұлға. Оның орынбасары Исмагулов Тимур Серикович. Он не возьмет руку, кажется. Өздеріңіз көрдіңіздер, құрылыс компаниясының басшысы қоңырауымызға жауап бермеді, кейін қайтып хабарласпады да. Ал жауаптыларға қарата айтылған шағым мұнымен бітпейді. Тұрғын үйге ағадал ақшасын құйып қоныстанған азаматтардың да арызы шаш етектен. Көзбен көрмек болып баспаналарына бізде бас сұқтық. Нет,
Все временное идет. Ремонт до конца недоделанный, везде течет. Там, потолки, вот посмотрите, здесь в коридорах тоже течет вода. Право собственно есть, но договора на дом еще не составили, нет, договора нет. Шықпайды, ештеңе шықпайды, но неден шығады. Но просто черновой отделмен бере салған и все. Живи, не живи, ничего нету здесь. Ни воды, ни света. Нет, черновой мен. По договору, под черновой, но не до конца сделаны. Смотрите сами, а не до конца. Он не закончен дом. Құрылыс компаниясының башысы телефон көтермеген соң, орынбасары мардымды жауап бермеген соң, біздің сұрақтарымызға мердігердің заңгері жауап берді. Біздің еңбек міндеттемелеріміз бойынша қарызымыз жоқ. Тек шартты өз бетінше бұзған үлескерлерге ғана қарызбыз. Және біз оны төлейміз. Қазір көптеген шешімдерге қысқаша шағымданатын заңды процедуралар жүріп жатыр. Енді ғана апелляциялық комиссияның шешімі шықты. Бірақ соған қарамастан барлығы орындалып жатыр. Барлық мәселе бойынша жеке сот орындаушылармен байланыстам. Біз өз алдымызға шартты бұзған үлескерлерге ақшалар мүмкіндігінше бөліп қайтарамыз деген мақсат қойдық. Және тұрғын үйді уақытымен тапсырамыз деген ойдамыз. Жұмыс жүріп жатыр. Үлескерлер жауаптылардың қарызды қайтарамыз деген сөзіне күдікпен қараса да, күтуден басқа шара жоқ. Ал көпшіліктің шағымын қарап жатқан құқық қорғау органдарымен біз үнемі байланыста боламыз. Дана Дәулетқызы біздің назарда. Өмір өремен ұлдыйы, қалтарысымен бұлтарысы қатар жолдардан тұрады. Сынап келіп сүріндіретінде, құлататында осы жолдар. Кейде тіпті өмір жолы автомобиль жолында аяқталады, себебі жол қателікті кешірмейді. Тәуекел етіп тізгінді алдыңыз ба, онымен бірге жауап кершілікті де алуыңыз міндет. Тек өз өміріңізге емес, қасыңыздағы жолаушылардың, көшедегі жаяу жүргіншілердің, тіпті өзге көліктегі жүргізушілердің де өміріне сіз жауаптысыз. Келесі сюжет жан түршігерлік жол апаттары жайлы. Бұл қорқынышты кадрлар бір жылда ғана болған жол апаттарынан түсірілген. Қауіпсіз саналатын қоғамдық көліктің қатысымен болатын жол апаттары көбейгенін көрсетеді бұл. Алматының көшелерінде кептеліс күшейді. Себебі тағы да жол апаты. Автобус аялдамаға соғылып, үш адам қайтыс болған. Қылмыстық іс қозғалды, тергеп тексерілді, сот шешімін шығарды. Айыпталушы кінәсін мойындады. Жәбірлеуші Хусаинова Айнур Асанқадырұлының пайдасына 6.397.250 теңге материалдық шығын, 5.000.000 теңге материалдық моральдық шығын, 250.000 теңге қорғау кеткен өкілік шығын ретінде өндірілсін. Қаза болған адамдардың отбасыларына кешірім сұрағым келеді. Сіздермен бірге менің де жүрегім ауырды. Қайғыларыңызға ортақпын. Енді мені кінәлі деп танып жатсаңыздар, кешірулеріңізді сұраймыз шын жүректен. Алматыдағы автобус апатынан еш жия алмай жүргенде Шымкентте тағы да қоғамдық көлік жол апатына түсіп, 5 адам қайтыс болды. Осы жерде тұрамыз, терезеден көргеннен кейін қыздарымыз айтты, осы жерден 5 минут алдын өткен еді. Қызым телефон шалып, папа уайымдап, абайлаңыздар, мына жерде автобус біздің үйге кіріп кетейін деді деп қоңырау шалып, жүгіріп келгенім сол, келсем мына жерде адамдар жатыр екен. Бұл апатқа қатысты да ұзаққа созылды. Шымкенттегі шиеленіс шешімін тауып үлгермей жатып, Алматыда жол апаты қайталанды. Көліктердің соқтығысу салдарынан автобус жүргізуші бақылауын жоғалтып, жол жиегіндегі дүкенге соғылған. Өкінішке қарай жол апатының кесірінен бір адам қайтыс болды. Адам өліміне әкелген жол көлік оқиғасына қатысты 345-ші баптың 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеп тексеру жұмыстары жүріп жатыр.
жол үстінде жарысып жүйткейтін жүргізушілер мойнындағы жауапкершілікті сезіне ме? Қоғамдық көліктің қатысуымен болатын апаттарды қалай азайтамыз деген сұрақтарға бас қатырып жүргенде мопедтердің мәселесі қосылды қатарға. Мопедтерге сәл қатаңырақ қараса екен деп ойлаймын. Кейбір мопедтер бар, тротуармен жүреді, саябақтың ортасымен өтеді, саябақтың ортасымен бастарына шлем киіп алып өтіп кетеді. Ол жерде бізде аналар жүреді. Апат болған жағдайда ол мопедті қайдан іздеп табамыз? Басында шлем тағып алған, номері жоқ. Иә, шынында да мопед мінген жастар мен бозбалалар қорқуды білмейді. Сақтық шарасы санасына кірмейді. Олар неге ережемен жүрмейді? Бәлкім заң жүзінде шараны апат болса жазаны күшейту керек. Бір рет алдымда машина тоқтап қап, соны артына кіріп кеткем. Сол бұл бірінші тіпін сол. Мафетке мен негізде фраван керек емес деп ойлаймын. Өйткені 40-59 ақ көп қой бұлар. Біз айдап жүрген мыналар 49 көп. Ал ол 49 көптан асқандарға положено ақыл. Олар өзі 70-ден аса алады скоростта. 50-80 метрден жоғары көлік құралдары. Осы көлік құралдарын тізгіндеу үшін міндетті түрде азаматтар да А1 санаты жүргізуші куәлігінде болуы қажет. А1 санатын 16 жастан бастап алуға болады. Яғни кез келген Қазақстан азаматы, немесе шетел азаматы, Қазақстанда тіркеуде бар азаматтар жүргізуші куәлігін алуға құқығы бар. Елімізде жылына 750-ден астам жол апаты мопедтің қатысуымен болады. Осы көрсеткішті азайту мақсатында енді мопед жүргізушілері полиция департаментінің қатаң бақылауына алынады. Көріп тұрсыздар, барлығы жастар. Мопед жүргізудің ережелерін білмейді. Бағасы қол жетімді болған соң алып мініп алған, тіпті жалға береді. Бірақ одан келетін қауіпті ойлағысы келмейді. Ата-аналардан балаларын қадағалауды сұраймыз. Нұрлыбек Мылтықбайұлы біздің назарда. Бұл біздің осы маусымдағы соңғы шығарылым. Биыл қаңтардан бастап әр аптаның дүйсенбісінде қоғамдағы қордаланған мәселелерді назарға алдық. Қолдан келгенше шешімін іздеп түйінін тарқаттық. Бізге хабарласқан азаматтардың біздің назарда болған мәселелерін Райхан Балтабай қорытындылайды. Барып, қандай түйткілдерді түгендедік. Биылғы маусымды қорытындылайтын, есеп беретін кез келді. Бұқаралық ақпарат құралы қоғам айнасы десек, біз сол үрдіспен шамамыз келгенше, проблемалардың арасында жасырылған мүмкіндіктерді іздеуге тырыстық. Биыл біздің назарда редакциясы қалың көрерменге 26 бағдарлама ұсынып, 70-ке жуық мәселе көтерген. Жыл басындағы алғашқы эфирді сүйіншілі жаңалықтан бастаған едік. Ақмола облысы Қараөткел ауылындағы өрт қауіпсіздігі мәселесін көтергеніміз естеріңізде шығар. Бұл әрекетіміз нәтиже беріп, ауылда өрт сөндіру бекеті жаңартылды. Облыс әкіміміз қолдап, қазіргі бүгінгі таңда осы ғимаратты жалға беріп, оны күрделі жөндеуден өткізіп, екі өртке арналған арнай автокөліктер әкеліп көріпті. Және 18 адам осы өрт сөндіру қызметінде, осы мемлекеттік қызметте жасап жатыр. Үлкен рахметімізді айтамыз, әсіресе облыс әкіміне. Және осы хабар каналына осы мәселені көтеріп, бізге көмектескеніңізге сіздерге мың да бір алғыс. Сонымен қатар туған қызымен соттасып, 10 мың доллар қаражатын қайтар алмай жүрген Кейуана Кенескүл Шалқиеваның жанайқайын тыңдап қайтқан едік. Нәтижесінде қақаған қыста далада қалған кейіпкерімізге қайырымдылық қоры көмек көрсетіп, үй жалдап берді. Енді ол жерде өте тағдырдың несі ғой, енді жазғаны туған қызынан да сондай қиын жағдайға тастап кетіп отыр. Сондықтан да біз қор тарапынан өзіміз ол кісінің 6 айлық жалдау ақысын төлеп берсек деп отырмыз. Енді аман-есен қыстан қыстап шықса, 6 айдан кейін де көрерміз тағы да. Себебі апаның қазіргі таңда зейнетақысында да кішкене мәселе туып отыр екен. Оның бәрі оңынан шешілсе, апа ары қарай өз күнімді өзім көріп кетемін деген өзінің ойын жеткізді.
Оған қоса Кенес Күлшалқиеваның мәселесін заң жүзінде қарастыру үшін заңгердің көмегіне де жүгіндік. Жағдайын айтып шырылдап хабарласқандардың бірі Түркістан облысы Қазығұрт ауданы Қосағаш ауылының тұрғыны Қаламқас Советқызы. Келіншек перзентханаға өз аяғымен барып, операциядан соң ақ халаттылар қателігінің кесірінен екі аяғы да істен шыққан. Күйеуім айтады, маңайма әлі де жақсы болып кетесің, жүріп кетесің. Қызымыз бар ғой дейді. Сол үміт. Өзіме алдына мақсат қоятын бірінші қызым үшін. Аяққа тұрып жүріп кетпесе де соған сеп болар деген үмітпен Қаламқастың еміне көмектесетін дәрігер тауып бердік. 2019 жылдан бері әкесінен мұра ретінде қалған үйді өз атына рәсімдей алмай әлек болған Шымкенттік Бақытгүл Әбдіразақованың талабын тыңдап сюжет жасаған едік. Қазір іс жүріп құжаттар қайта қаралып жатыр. Көп замай үйді заң жүзінде иеленетін күнде алыс емес дейді кейіпкеріміз. Журналистерге рахмет, әйтеуір менің бір ауыз сөзімді жерге қалдырмай, менімен бірге жүріп, сотқа десем сотқа, мында десем мында, барлығына жүріп, атсалысқандарыңызға мыңда бір рахмет. Енді ең бастысы ісім алға қарай жылжып келатыр. Құдай қаласа енді осы ісімді ары қарай аяқтап, жаңағы госактымды алып алсам, видеозвонокпен сүйінші деп сұрайтын күн алыс емес, Құдай қаласа. Ал өткен аптада G-Park құрылыс компаниясына ақша салып, енді не үйін, не ақшасын ала алмай жүрген наразы бұқараның назын жеткізгеніміз естеріңізде шығар. Менде 100% сумма салғам ЖК Хельсинки деген. Ол салынбай тұр. Оказывается, разрешениесі жоқ салынуға, землясы не в их собственности. Сол бір жыл бойы жүріп, ақшаны, получается, мне не возвращали. Сол бір жылдан кейін сотқа бердім. Сот решениесі бар. Мен де ұтып алдым сотта. Енді сотпен да бермей жатыр. Құрылыс компаниясы эфирден соң салымшылардың ақшасын қайтара бастағанға ұқсайды. Оған салған ақшасын толық қайтарып алған Әсем Ахмединаның сүйіншілі жаңалығы дәлел. Иә, мұның бәрі түйткілдің түбіне жетем деп табандылық танытатын тәжірибелі тілшілердің еңбегінің нәтижесі. Десе де кей шиеленістің шешімі ұзақ күттіретіні де бар. Айта-айта Алтайда Жамал апам қартайды дегендей, Астанадағы Байқоңыр ауданында салынып жатқан мектептің жыры міне 4-ші жылға созылды. Алғашында өзіміз бардық, аудан қала әкімдіктеріне жаздық. Кейін әкім орынбасарына да айттық. Тіпті болмағасын парламент депутатында шақырғанбыз. Енді кімге баруымыз керек? Бірінші маусым күні осы мектептің салтанатты ашылуын өздеріміз шақырамыз. Енді бірінші маусым күні кездесеміз ғой, бұйырса. Ашылса да, ашылмаса да. Кездесеміз. Ашылмаса жағдай қалай болады? Ашылмаса медигер компанияны жауапқа тартуымыз керек. Сізге келістік. Күні-түні? Күні-түні істейміз, но в любом случае бірінші ең қайтып тапсырамыз. Болды, уәде, уәде. Бірінші маусымда мы. Біз келіскендей, бірінші маусым дайын болады деген мектепке кіре алмадық. Мұндай жылдарға созылған мәселе көп бізде. Бәрі біздің назарда. Ендеше келесі маусымда да сіздің назар біздің назарда болсын көрермен. Райхан Балтабай, біздің назарда. Қадірлі көрермен, Телеграмдағы хабар арнасының каналына экранда көрсетілген QR-код арқылы тіркеліп, күнделікті жаңалықтарды қалт жібермей қарап отырыңыздар. Одан бөлек барлық бағдарламалар мен материалдар YouTube арнамызда да сақтаулы. Оның да QR-кодын өздеріңізге ұсынып отырмыз. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, күрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Сіз үшін маңызды болған мәселе қашанда біздің назарда.